Көзінің тірісінде 9 қырлы Тоқпай атанған ақын Тоқпай Исабековтің 90 жылдық мерейтойын Жаркент жұртшылығы кеше лайықты атап өтті. Жақсының жақсылығын айт нұрытасысын демекші, ұлағатты адамның өнегелісін өзгелерге үлгі ету ешқашан көпті кетпейді. Мұның мәні әсіресе өнер адамдарына, олардың өлмес шығармаларына қатысты болған кезде тіптен арта түспек. Сондықтан 90 жылдық мерейтойы қарсаңында Тоқпай ағамыздың асыл бейнесін тағы да еске түсіріп, шығармашылық мұраларын жұрт еске алды. Білесіздер, Жаркент жері әрбір тау, әрбір тасы тарих. Сол сияқты Жаркент жерінен үлгі Қыл қалам шебер Әбілхан Қасиев атамыз шыққан бүкіл Қазақты жер жүзіне танытқан жезтаң таяңшы Әне Рақышев атамыз шыққан сол сияқты сол кісілердің ізбастарын басып келе жатқан біздің ақын ағамыз жазушы драматург сазгер Тоқпай Исабеков ағамыздың бүгін 90 жылдық тойы бүгінгі іс-шара сол кісінің құрметіне арналып жатыр. Тоқпай Исабекұлы 1931 жылы Құлжа аймағындағы Майбұлақ тауының етегінде дүниеге келген. Алғаш өлеңдері Іле, Шыңжан, Үнжайасы басылымдарында жарияланған. 30-дан астам сырлыда сазды әндер шығарған. Әндері жастық шақ әуендері, ән шырқай хатты ұжымдық жинақтарға енген. Талай айтысқа қатысып жүлдегер атанған. Республикалық басылымдарда туған жердің түлегі, Күншығыстың қыраны, Күткен күн, Ұстаз жолы поэмалары жарияланған. Жалын баспасынан Тау Жазушы баспасынан Мөлдір бұлақ, жердегі жазулар, сырлы дүние кітаптары жарық көрді. Әнші Дәнеш Рақышев туралы роман естелік жазған. Ұлағатты ұстаз, үлкен ақын, шыған шырақтар деген ұжым бұрып, көп деген жас ақындар тәрбиелеп шыққан салауатты, ұлағатты адам. Енді Тоқаңды мен жасымнан білем. Өйткені Тоқпайға менің туған ағам Әуелхан Жақыбаев екеуі бірге оқып осы мына ол кезде педучилище дейді. Соны бірге бітірген. Тоқпай Исабеков қаламгер тұрғысынан да, қайраткер ретінде де еліне елеулі еңбек сіңірген тұлға. Ақын, сазгер, жазушы, журналист, ұстаз. Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі. Қазақстан оқу-ағарту ісінің үздігі. Панфилов ауданының құрметті азаматы. Еңбек бағалануымен құнды. Әдемі Нұрлан қызы, Жаслан Шыңгенже, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан.